Жетсай ауданының шаруалары мақта терім науқанына қызу дайындық үстінде. Өңірде 78 мыңнан астам егістік алқабы болса, ағымдағы жылы оның 44 мыңына ағалтын егілген. Ал оларды жинау үшін аудан көлемінде 200 комбайн дайын тұр. Қарақай ауылдық округы Кетебай ауылындағы Кетебай өндірістік кооперативіне қарасты 320 гектар жерге мақта егілген. Онда отандық және Қытай мен Түркиядан әкелінген мақтаның жалпы 3 сорты өсуде. Бүгінде агротехникалық шаралардың барлығы жүргізіліп, ақ алтын өнім беруге шақ. Жалпы шеттің 3-4 егілген. Өзіміздің шеттен 40-11 егілді. Осын Түркия елінен келді. Каризма деген сорт егілді. Сосын Китайдан келді. 3 сорт егілді осы Кетебай ұжымына құда қаласа. Кооперативтің орталық шеберханасы бүгінде ауылдың 30-ға жуық тұрғынын жұмыспен қамтып отыр. Олар ауыл шаруашылық техникаларын күзгі мақта терім науқанына дайындауда. Онда 12 комбайн мен шет елден әкелінген 2 Джон Дир техникасы бар. Ал аудан бойынша ауыл шаруашылығы техникалары мен агрегаттар саны 2000-ға шамаласа, 80-нен астам мақта қабылдау бекеттері жұмыс істеп тұр. Қазіргі таңда осы мақта дақылына, биылғы жылғы дақылына саны 100 мың тоннадан астам өнім аламыз деп жоспарланып отырмыз. Одан бөлек мынау ауданымызда мақта қабылдайтын үлкен зауыттарымыз бар, 7 зауытымыз бар. Қазіргі таңда осы зауыттардан барлықтарынан мақта қабылдау бекеттері жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Олар дайындық жұмыстарын жүргізіп жатыр. 80-нен астам жаңағы мақта қабылдау бекеттері жұмыстарын, жаңағы мақта қабылдау үшін жұмыстары толықтай өздерін қазіргі таңда дайындап жатыр. Құда қаласа осы айдың 20-сынан бастап алғашқы жаңағы мақта терім жұмыстары басталады деп жоспарланып жатыр. Жетісай аудандық ауыл шаруашылық бөлімі мамандарының айтуынша, өткен жылғы терім науқанында мақта дақылының өнім көлемі 25 центнер құраса, бұл жылы 30 центнерден асыруды жоспарлап отыр. Ендігі шаруалар еңбегі шығынсыз болса игі. Жетісай ауданынан Перизат Ортай, Нұржан Сейдазимов, Қуаныш Әуелбеков, Нұрлыбек Берікбай, жаңалықтар.